Ең алғашқы футбол номерлері. Алғашқы рет футбол әлемінде лондондық Арсенал мен Челси клубтарының матчында ойыншылар жейделеріне номер жазып шыққан. Бұл санау 1928 жылдың 13 қазаны болатын. Бірнеше жылдан соң басқа да клубтар бұл жаңалықты пайдалана бастады. Ал әлем чемпионатында 1950 жылдан бастап номер қолданылады. Сіздер үшін таңғажайып тауарлар мен ең тиімді бағалар. Мұның бәрі Joom қосымшасында. Өз телефоныңызға жүктеп алыңыз. Сілтеме төменде. Номері бірінші шабуылшы. 1978 жылы әлем чемпионатының алдында Аргентина құрамасының футболшылары номерлерді бөлісе алмай қалған. Сондықтан бас бапкер Менотти ерекше амал ойлап тапты. Номерлерді алфавит бойынша таратып берген. Осылайша шабуылшы Алонсо алаңда бірінші номермен ойнаса, қақпашы Филол 5-ші номерде болды. Аргентиналық бұл дәстүр 1982 жылғы әлемдік додада да қайталанды. Тек Марадонаға ғана еркіндік берілген. Өз 10-ші номермен өнер көрсетті. Зеро. 1999 жылы шотландиялық Абердин сапында марокколық Хашим Зеруали өнер көрсетті. Оны жанкүйерлер Зеро деп те атап кеткен. Сондықтан футболшы өзіне 0 деген номерді таңдаған. Бірнеше жылдан соң Зеруали көлік апатымен қайтыс болды. Хашимнің құрметіне 0 номерін енді басқа футболшылар кие алмайды. Бірінші номерлі жанкүйерлер. Футболда клуб қақпашыларының бірі міндетті түрде бірінші номерді киіп жүреді. Бірақ бірінші номерді таңдауға тыйым салған клуб бар. Мәскеулік Торпедо қақпашылары бірінші номер бола алмайды. Себебі клуб шешімі бойынша бұл номер команда жанкүйерлеріне берілген. 99 номерлердің шегі емес. Әдетте футболшылар бірден 99-ға дейінгі номерлердің бірінде ойнайды. Бірақ бұл шекарадан шығып кеткендер де бар. Мысалы, мексикалық Ягуардың ойыншысы Адольфо Баутисо 100-ші номермен ойнаған. Ал 1996-97 жылғы маусымда мексикалық Хесус Ареллано Маттери сапында 400-ші номермен өнер көрсетті. Себебі сол жылы клубтың құрылғанына 400 жыл болған. Сондықтан команда көшбасшысы осы номерде ойнады. 1 қосу 8. 1998 жылы Интерге ауысқан Роберто Баджо өзінің сүйікті 10-ші номермен ойнауды сұраған. Ал Роналдо командаласына сол номерін беріп, өзі 9-шы номерлі жейдені талап етеді. Ол кезде 9-шы номер чилилік Иван Самаронода болатын. Самарона бразилиялық әріптесіне 9-шы номерді беріп, өзіне 18-ді алған. Сөйтіп, 9-шы номермен қоштасқысы келмеген Иван 1 мен 8 сандардың арасына қосу белгісін қойды. Видеоны аяқтамай тұрып, ең қызықты онлайн ойындардың бірі World of Tanks ойынын ұсынбақшымын. Ойнап көр, өз достарыңды шақыр. Менің сөзім шын екеніне көзіңді жеткізесің. Сілтеме төменде.